Бауырсақ ертегісі. Ертеде шал мен кемпір болыпты. Бір күні шал кемпіріне былай дейді: кемпір, әй кемпір, маған бауырсақ пісіріп берші. Кемпір қамбадан ұнды жинап, бауырсақ пісіреді. Бауырсақ ыссы болғандықтан оны терезенің алдына суытып қояды. Терезенің алдында отырып, әбден іші пысқан бауырсақ терезеден домалап отырғышқа түседі. Отырғыштан домалап жерге түседі. Жерден домалай қақпадан шығып, орманға қарай домалай жөнеледі. Домалап келе жатса, алдынан қоян шығады. Қоян: Бауырсақ, сен екенмін. Мен саған өлең айтып берем. Я тамдан қаштым, я жемден қаштым, енсінен қашып кетемін. Осылайша бауырсақ әрі қарай домалап кетеді. Қоян оны дұрыс қарап та үлгермей қалады. Бауырсақ жалғыз домалап келе жатса, оның алдынан қасқыр шығады. Бауырсақ, мен сені жеймін. Жемейсің, мен саған өлең айтырым. Я тамдан қаштым, я жемден қаштым, я қояннан қаштым, енсінен қашып кетем. Осылай бауырсақ әрі қарай домалап кетеді. Бауырсақ орман ішінен домалап келе жатса, алдынан аю шығады. Жемейсің, мен саған өлең айтырым. Я тамдан қаштым, я жемден қаштым, я тамдан қаштым, енсінен қашып кетем. Осылай бауырсақ әрі қарай домалап кетеді. Бауырсақ домалап келе жатса, алдынан қу түлкі шығады. Бауырсақ, сені жеймін. Жемейсің, мен саған өлең айтып берем. Мен қасқырдан қаштым, я аюдан қаштым, енсінен қашып кетем. Осыны айтып үлгергені сол еді, түлкі бауырсақты ұстап алып, жеп қойды. Осымен ертегі аяқталды.